Қайырлы күн, қадірлі көрермен, Түркістан арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Тариға Мұхаддас. Бүгін түбіміз бір Әзербайжан халқы тәуелсіздік мерекесін тойлап жатыр. Осыған байланысты мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев, Ильхам Алиевті және Әзербайжан халқын ұлттық мерекесі тәуелсіздік күнімен құттықтап, бауырлас Әзербайжан халқына бейбітшілік, бақ-береке, көшбасшыларына табыс тілеп, құттықтау жеделхатын жолдады. Әзербайжанның мемлекеттілігі мен халықаралық беделін нығайту ісіндегі таңғаларлық жетістіктері осы тарихи датаның мән маңызын арттыра түседі. Қазақстан бауырлас Әзербайжанның қол жеткізген табыстарына зор ықыласпен тілеулестік танытып, достық пен өзара қолдау рухындағы саңғырлы ынтымақтастықты тереңдетуге ерекше назар аударады. Қазақ-Әзербайжан стратегиялық серіктестігі мен одақтастығы туысқан халықтардың өсіп өркендеуі жолында беки түсетініне сенімдімін. Тасқыннан бүлінген 9000 үйді жауаптылар қалпына келтіреді. Бұл туралы бүгін вице-премьер Қанат Бозымбаев мәлімдеді. Айтуынша, жұмыс бақылауда, барлық қажетті шаралар қабылданып жатыр. Еске сала кетейік, су тасқыннан республика бойынша шамамен 12155 тұрғын үйге, сондай-ақ 18321 саяжай құрылысына зақым келген. Оның 5353-і зардап шеккендер үшін жалғыз баспанасы болып саналады. Бүгінгі таңда 15093 тұрғын үй мен саяжай құрылысына сараптама жасалып, 9000-нан астам үй қалпына келтіріледі. Премьер-министр Олжас Бектенов осы аптаның соңына дейін су тасқынан зардап шеккендерге келтірілген залалды бағалау жұмыстарын аяқтыңдар деп тапсырды. Айта кетейік, қазір тасқын судан зардап шеккен 30500 отбасыға 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде, яғни 369200 теңге бір реттік жәрдемақы төленеді. Өткен жылы Түркістан облысында 21 адам суға кетіп қаза тапқан, оның көбі балалар. Марқұмдардың дені ауылдық жерлердегі канал, арықтардың суына кеткен. Биылда талай адам суға кетпеу үшін қауіпсіздік шарасын қатаң қадағалауға жет. Бұл құтқарушыларға да суға шомылуға келген демалушыларға да қатысты. Осыған алаңдаған облыс әкімі Дархан Сатыбалды арнайы мәжілісте судағы қауіпсіздік шараларын көтерді. Қазір өңірде түсіндіру жұмыстары жүріп жатыр. Жыл басынан бері 361 рейттік шара ұйымдастырылып, 262 рет халықпен кездесуді өткен. Солардың картасын жасап, соған қай жерге мына коммуналдық жағажайлар жасауға болады, қай жерге қауіпті, ол жерге болмайды десе, онда полициямен сол жерге біраз уақыт нені қойып қою керексіздер, адамдар түсіну керек, үйрену керек. Сосын анау каркасты бассейн бар ғой өзіміздің қоятын. Оны сол жерде кәсіпкерлермен келісіп, барлық аудан қала әкімдері соны ұйымдастырып тұрады. Бағана айтылған бәрі протоколға енгізсін. Айта кетейік, Түркістан облысында 4334 су нысаны бар. Жиында шомылу орындарында 23 коммуналдық жағажай ашу мәселесі көтерілді. Жалғыз талап нысандарды қауіпсіздік құралдарымен жабдықтау. Қорғаушының өзіне қорғаушы керек. 24 жылға сотталған экс-министрі Бишімбаевтың адвокаты Ерлан Қазымжанов маған белгісіз біреулер хабарлама жіберіп, қоқан-лоқы көрсетіп жатыр деп полицияға арыз түсірді. Осыған қатысты қазір қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Егер күдіктілердің қылмысы дәлелденсе, 11 миллион көлемінде айыппұл арқалап немесе 3 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Еске салайық, адвокат Ерлан Қазымжанов Қуандық Бишімбаевты сотта қорғап жүргенде де осы қаскөйлер қорқытып бүркітіп Бишімбаевты қорғаудан бас тарт деп талап еткен деп мәлімдеген. Елорда балабақшалары 30 миллион теңгені үнемдепті. Қалай десеңіз, жолы қарапайым. Балалардың тамағына қажетті азық-түлікті ешбір делдалсыз сатып алған. Бар болған сол. Дегенмен баланың тамағынан тек пайда көруді көсейтін саудагерлер тыйылмай тұр. Қаржылық мониторинг агенттігі әлеуметтік маңызы бар, яғни ең қажетті деген тағамдардың бағасын оңды-солды қымбат сатқан біраз саудагерді анықтап, амай шелпекке әбден үйреніп алған компанияларды әкімшілік жауапкершілікке тартты. Астана қаласы әкімдігінің білім басқармасының басшылығымен бірлесіп, 98 мектепке дейінгі ұйымдармен профилактикалық жұмыстар жүргізілді. Атқарылған жұмыс нәтижесінде бала бақшалар бойынша шарттың жалпы сомасын азайту жөнінде әлеуметтік маңызы бар азық-түлік жеткізушілермен өзара келісім бойынша қосымша келісімдер жасалды. Қазіргі уақытта қаланың 21 мектепке дейінгі мекемесіне әлеуметтік маңызы бар азық-түлікті жеткізу шарттары бойынша бағаны төмендетуге қол жеткізілді. Олар бойынша үнемдеу 31 миллион теңгеден асты.
Бағаның төмендеуі келесі азық-түлік тізімі бойынша байқалуда: сәбіз 49%, картоп 40%, 40 қабат 54, пияз 45% төмендеді. Бұл бағыттағы жұмыс жалғасуда. Армандар орындалады. Балаларға қуаныш сыйлаған жоба Түркістанда тағы да жалғасын тапты. Түрлі сала мамандары ниет білдіріп, бүлдіршіндердің арманын орындауға тырысты. Жобаның бұл жолғы ерекшелігі неде, оны дәл қазір байланысқа шыққалы тұрған әріптесім Әлия Мұхтарқызы айтып берсін. Әлия, сен эфирдесің? Рахмет, студия, қайырлы күн, құрметті көрермен. Біз дәл қазір қаладағы үлкен сауда кешенінің бірінде тұрмыз. Байқағандарыңыздай, ушу, яғни біз балалар ойнайтын алаңдамыз. Білесіздер, алдымызда балалар күні мерекесі келе жатыр. Соған орай осы армандар орындалады жобасы жыл сайын жылдағы дәстүрінен жаңылмай осы балаларға қуаныш сыйлауын жалғастыруда. Бүгінде осы армандар орындалады жобасының ұйымдастыруымен Арыс қаласындағы Тажибаев атындағы балалар үйінің 3 пен 10 жас аралығындағы 30 шақты баласына қуаныш сыйлағалы алып жатыр. Дәлірек айтқанда, өздеріңіз көріп тұрсыздар, түрлі концерттік бағдарлама, сондай-ақ сыйлықтар берілетін болады, және осында алаңсыз ойнайтын болады. Дәл қазір осы жоба жайлы, қандай балаларға қандай көмек болады, сол туралы жоба жетекшісі Әсел Бимірзаева ханымнан сұрап білсек. Жалпы, неге осы балалар үйін алдыңыздар? Жылда қандай іс-шаралар ұйымдастырасыздар? Биылғы іс-шараның ерекшелігіне де сол туралы айтып берсеңіз. Саламатсыздар ма тағы да? Мына балалар күні құтты болсын. Балалар енді биыл ерекшелігі осы балалар үйінен алып отырмыз. Себебі әлемде ешқандай баланың көңілі шет қалмау керек, тыс қалмау керек үлкендердің. Біздің қолымыздан да осы келу керек, және шамамыз жеткенше осындай қолдау көрсетіп, мереке сыйлап тұруымыз керек деп ойлаймыз. Былтыр алдыңғы жылдан бері біз негізінде жылда ерекше балдарға арнап өткізетін едік көп шараларымызды. Бұл жолы Арыс қаласынан осындай балалар үйінің тәрбиеленушілерінен 3 жас 10 жас аралығындағы 30 балапанды қуантуды жөндік. Бұған енді шыны керек ұсыныс тастаған демеушілеріміздің арқасында деп айтсақ болады. Бұл облыс әкімінің Түркістан облыс әкімінің орынбасары Ермек Кенжеханұлы мен Түркістан жастар ресурсы орталығының басшысы Ернар Бектаевтың, және осы Кереметте Тұран Мол ойын сауық кешенінің осындай балалар паркінің меңгерушісі осындай қуаныш сыйлауда. Сондықтан біз рахмет айтамыз. Осы балапандарымыздан біз үлкен үміт күтеміз, біздің болашағымыз. Сондықтан кішкене болса да дұрыс бағытқа бағдат көрсету біздің қарызымыз. Балаларға қандай сыйлық тартылады қазір? Қазір мынау жастар орталығының басшысы Ернар Нұралыұлының кереметтей тәттіге ойыншыққа толы себетін сыйға тартатын болады, өзінің құттықтау сөздерін арнайтын болады. Балалар кішкене тамақтанатын, дастархан жайылып жатыр мерекелік, үлкен торт арнайы оларға жасалды. Ары қарай осында балалар өздері ойындары қанғанша ойнайды. Сосын керуен сарай кешенінің барлығы көргісі келеді, сол жаққа барып қайықпен серуендеу жоспарда. Рахмет, демек сәттілік тілеймін сіздерге. Көрермендер, көріп тұрсыздар, дәл қазір концерттік бағдарлама басталғалы жатыр. Осында Арыс қаласынан келген 30 бала міне жайғасып, бүгінгі керемет концертке, одан кейін түрлі ойындарға, сондай-ақ керуен сарай кешенін араламақ. Концерттік бағдарлама қалай болады, оны кешкі жаңалықтар айтып беретін боламыз. Сондай-ақ айта кетейік, дәл қазір бұл іс-шараға Түркістан облыс әкімінің орынбасары Ермек Кенжеханұлы арнайы қатысып, тосын сыйларды балаларға өз қолымен табыстамақ. Әріптестер, мендегі ақпарат әзірге осы, сөз өздерінде. Рахмет, әріптес. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Түркістан облысында ішімдіктен бас тартқан ауылдар саны жыл сайын артып келеді. Бүгінде облыста 30-ға жуық ауыл ішімдіктен мүлдем бас тартқан. Солардың бірі Келес ауданына қарасты Шұқырсай ауылы. Көпке үлгі болған ауыл туралы толығырақ тілшіміз Ажар Жұмағұл айтады. Келес ауданына қарасты Шұқырсай ауылында 3000-нан аса адам тұрады. Береке бірлігі жарасқан ауылдағы дүкен сөресінен арақ шарап таппайсыз, өткені ауыл тұрғындары түгелмен ішімдіктен бас тартқан. Соның арқасында ауылдағы қылмыс та біраз азайған. Көпшілігі осы жаңағы діни бағытқа түскен адамдар болып саналады. Бұлар үйде балаларына, біздердің оқушыларымызға осындай жаңағы сигарет тартты,
арақ ішпе, вино ішпе деген насихаттарды көп айтып тұратын ауыл. Содан болу керек, ол мектепте де осы әңгіме айтылады. Шұқырсайлықтар нәпақасын жер жыртып егіннен тауып отыр. Олардың арасында диханшылықты қосымша кәсіп етіп алғандар да бар. Мұндағы мектептегі мұғалім мен ауруханадағы дәрігер өз жұмысынан босай сала егіс алқабына асығады. 66 жастағы Арзыған Қайтматованың өзі 6 жасынан бастап бүгінге дейін егінде еңбек етуде. Мен атам үйінде жүрген кезінде 6 жасымнан бірін біз диханшылық істейміз. Атамыз екеді, біз соны артынан жүріп акушкада ашамыз, сабызды отаймыз. Қаптармен, Ташкенге барып тұр, 100 кілелік қаптарды сауыз сатқан күндерім болған мен 20 жасымда. Алты тонна ұзақ бұзағым мен сол 8 аңға болады да, мынандай сабыз үлкен болса, 8 тонна сабыз береміз. Болмаса, сол 6 тонна, сол 5 тонна сондай сабыз болады енді. Шағын ғана ауыл бүгінде шаруасын шалқытып, егіннің арқасында мол ырысқа кенеліп отыр. Ауыл ақсақалдары жастарды кәсіпке баулып, бар білгенін үйретіп келеді. Ажар Жұмағұл, Талғат Елеубеков, Түркістан 24. Біз біле бермейтін, мән бере бермейтін, бірақ тіршілігімізге аса қажет жабдықтарды жасайтын мамандар бар. Соның бірі қыста үйімізді жылытып, ыстық суымызды беріп отырған жылу қазандықтарының жұмысшылары. Баспанамызға да алып, ғимаратқа да қажетті құралды әзірлейтін зауыттар саусақпен санарлық. Соның бірі Түркістан облысы Сайрам ауданында орналасқан қазандық зауыты. Өнім қалай жасалады? Түркістандық брендтің артықшылығы неде? Толығырақ әріптесім Нұрдәулет сыздықтың материалынан көрейік. Тарсылдаған темір терсек, ұшу, қызу жұмыс. Зауыттағы 70 маманның күнделікті жұмысы осындай шумен байланысты. Кәсіпорын қазір ай сайын 15 жылу қазандығын әзірлейді. Шикізатты қабылдап алғаннан дайын өнімге дейін 5 кезеңдік жұмыс бар. Мекеме 30 күнде 80 тонна темірді кәдеге жаратып отыр. Оның көбі отандық өнім, ал кейбірі көршілес ресейдікі. Екі металдың айырмашылығы ол құрамында ғана. Өйткені әр қазандықтың әр бөлігінде әр түрлі маркадағы металдар қолданылады. Міне сол металдың ең қаттысы әрі жаңағы инструментальный металл дейді, сол сияқты металдарды бізде шықпағандықтан сол жерін ғана осы Ресей мемлекетінен алып қазандыққа қолданамыз. Зауыттағы жұмысшының әрбірі жұмысына аса жауапкершілікпен, ұқыптылықпен кіріспесе мұндай өндіріс тұралайды. Мекемеде жас мамандардың біліктілігіне де баса назар аударады. Аудандағы колледж студенттерін осында тәжірибеден өткізіп, үйретіп, ептілерін жұмысқа қабылдайды. Бүгінде мұнда 20-дан астам жас маман еңбек етуде. Олардың арасында 19 жасар Шахрухбек Хайтматов та бар. Оның мұнда жұмысқа тұрғанына жылға жуықтаған. 12 айдың ішінде ол өңірдің ең үздік дәнекерлеушісі атанған. Менің бұнда атқаратын жұмысым, мен электросварщик болғаннан кейін котелдарды варить етем, трубаларды, бұнда давление болады. Давление болғаннан кейін, бұның да қауіп қатер көп болғаннан кейін жауап кешілікті мойынға алатын жұмыс. Бұл 58-ден 24 мың киловатқа дейінгі жылу қазандықтарын жасайтын еліміздегі әзірге жалғыз зауыт. Сондықтан ең ірі қазандықтар осы жерден шығады. Мұндай құрылғының қауқары 240 мың шаршы метрге дейін жетеді. Білікті мамандар жұмыс істейтін кәсіпорын басшылығы өнімін ұлғайту үшін енді робот құрылғыларды сатып алмақ. Нұрдәулет сыздық, Рамазан Оспан, Түркістан 24. Түркістандық шаруалар таңғалдырудан жалықпайды. Қошқараталық шаруалар қазір құлпына жидегін тау бөктеріне егіп, күніне 200 келіге дейін ешбір қоспасы жоқ таза табиғи өнім жинап отыр. Құлпынайға сұраныс қалай, өсірумен баптаудың шыжығы мен қызығын Бәйдібек ауданындағы тау бөктеріне барып, дәмі тіл үйірер жидектің дәмін татып көрген тілшіміз айтып берсін. Азамат Бегдәулетұлы Бәйдібек ауданы Қошқарат ауылының тұрғыны. Ол 4 жылдан бері егінмен айналысады. Бірақ құлпына егуге былтыр кірісіп 15 мың түп жидек отырғызған. Өткен күзде алғашқы жемісін жинап алса, биыл көктемде екінші рет өнім алып отыр. Енді мен 4 жылдан бері алып сатумен айланысам. Биыл 4-ші жыл, биыл да алып саттым біраз сарағашқа ектіргенімнен. Енді содан кейін неге өзіміз жасап көрмеске ауылда? Біз енді Бәйдібек ауданында астымда мал шаруашылығы, біздің қолда мал бағу келмейді. Содан кейін бір егін шаруашылығына, ауылдың жастары қызығушылығын арттыру байлы мақсатында бір ек көректедік. Таулы аймаққа қандай екен, қолайлы ма екен? Таулы аймаққа жақсы ауа райына. Күтім керек только. Күтім болу керек. Постоянно адам болу керек басында.
Шаруа көшеттің суыққа төзімді сұрпын алдырған, оның әр данасына 100 теңгеден төліп, алғашқы терімде күніне 200 келідей өнім алған. Құлпынай дәмді әрі витаминге бай, әрі ешқандай қоспасыз органикалық әдіспен өсірілген. Қыстан өсірмей алып шығу үшін бетіне күленкі тартылады бұны. Ашылады, жабылады. Бір күн күленкімен жатады, екінші күні ашылады. Сол жағдайда үсіктен аманақ боласыздар. Кешкісін жабылады, азанда күндіз күн шыққан уақытта ашылады. Бұл енді ауылға жаңалық болған шығар, е? Иә, Бәйдібек ауданына көп адам сенбеді. Әлі күнге дейін ауылдағылардың көбісі сенбейді. Бәйдібек ауданында бізде бұндай нәрсе өсіп шығады деген сияқты ешкім ойламады. Өсіп шығардық, әйтеуір Аллаға шүкір. Бұйырған жемісін күн ара теріп жатырмыз. Бүгін терілсе, ертең терілмейді. Онда тамшылатып суару әдісімен өсіреді. Қазір қоспасы жидекке нарықта сұраныс жоғары екен. Шаруа дайын өнімдерін Шымкент, Алматы, Өскеменге жөнелтіп отыр. Жергілікті әкімдік егін шаруашылығын дамытып, кәсіп иесін қолдау мақсатында арнайы жер бермекші. Биыл келіп бізге өтініш жасап, қазір 2 гектар жер тағы қосымша беріп отырмыз. Осыны үлкейтемін деп отыр, теплица саламын деп отыр. Біз қуанып отырмыз. Елдің бәрі бізге ең бірінші осындай бастайтын азаматтар керек қой. Елдер көзімен көргеннен кейін қолшымыз болып қазір жастар жағы қозғалып жатыр. Келесі жылдары көптеген бізде қазір осы бау бақша егеміз деп осы құлпынай басталғалы бері 12 азамат. Оларға 20 гектардай жер бердік. Кәсіп иесі жидектің әр келісін 1000 теңгеден саудалап бастаған. Өнімнің ерекшелігі 3 күнге дейін бұзылмай тұра береді. Шаруа алдағы уақытта өндіріс аумағын ұлғайтуды жоспарлап отыр. Сондай-ақ жидек түрін өсіруді енді қолға алған ауылдастарына бағыт-бағдар беруге де әзір. Бәйдібек ауданынан Жандос Семір, Бексұлтан Бекпатша, Түркістан 24. Осы менің қазірге келіп жеткен ақпараттар легі тәмам. Жаңалық күтіңіздер. Түркістан телеарнасы шаңырақта қосулы болсын. Thank you.